Қазақстан мен Қытай туристері алдағы уақытта визасыз-ақ бір-бірінің мемлекетін аралай алады. Қытайлық туристер санын көбейту үшін екі ел үкіметі арасында келісімге қол қою жоспарланып қойғандығын бүгін туризм индустриясы комитеті мәлімдеді. Алайда бұған қатысты алаңдаушылық та жоқ емес. Бұл ұлттық демографияға кері әсерін тигізеді дегендер де табылды. Мысалы осы көшеде я жарты қытайлықтар болса не істейсің? Алматыға 1 миллион қытайлықтар келсе мысалы. Осы көшеде қазақтар емес қытайлар жүрсе не істейміз сонда? Біз осында қонақ болмаймыз, біз құл болып қаламыз осында өз жерімізде. Қытай танушы Омар Әлі Әділбекұлы Қытаймен қандай да бір қарым-қатынаста сақ болу керектігін ескертеді. Экономикасы қарыштап, кісі саны артқан көршілеріміздің біздің жерге телміріп отырғаны белгілі дейді. Сондай-ақ туристік виза өзге визаларға қарағанда уақытта ұзартылмайды. Сол себепті келген қонақтардан көз алмау керек дейді. Құқық қорғауды бақылау күшеймесе, олардың әр салада осы визасыз келіп қаптап кетуі мүмкін. Мен мұны туристік агенттіктер мен фирмаларға міндетті арқалады керек. Олар енді өз келген адамдардан жауап беру керек қой. Осының заң негізі күшейсе, оншалық қаптап кетпейді. Ал енді осы жақта заңдық әлсіздіктер болмаса, онда 90 жылдағыдай қаптап кетуі мүмкін. Жалпы Қытай тауарлары Қазақстан нарығын жаулап алғаны белгілі. Күн санап елімізде қытайлық компаниялардың саны өсіп келеді. Қазақстан мұнайының 22%-ында иеленіп үлгерген. Енді кәсіпкерлердің соңынан туристер нөпірі Қазақстанға ағыла түспек.